супер президенттік басқарудан парламенттік басқаруға бет бұру және президент отбасының билікке араласпауы, мемлекеттік лауазымды нелерді, қызметтерді, квази мемлекеттік үлкен компанияларда басшылық қызмет жасамауы туралы баптар енгізіліп отыр. Бұл өмірдің сабағынан алынған дүниелер деп мен түсінемін. 93 жылғы конституциямызда конституциялық сот туралы бап болған, ол қажет болмағаннан кейін өзгертіп, конституциялық кеңес деп өзгертілген, сол қайтадан қайтып келіп жатыр. Сондай қазақ халқы үшін өте тағдыр шешті баптар осы неге жаңадан өзгертілген конституцияға енгізіліп жатыр. Сондықтан бүкіл халық пен бірге мен де осыны қуана қабылдадым, қолдаймын. Және 5 маусым күні өтетін референдумға бүкіл халықты атсалысуға шақырамын.